ауылшаруашылық өнімдерін сату нарығын кеңейту бойынша да қарқынды жұмыстар жүруде. Қытайға, Түркияға, Иранға күріш жіберу бойынша келіссөздер жүргіздік. Көп жылдардан бергі бақшалық өнім дақылдарында экспортын қолға алдық. Биылғы жылы Қызылорда облысынан бақша өнімдерінің экспорты 8 есе өсті. Үкіметтің қолдауымен, ауыл шаруашылығы министрлігінің көмегімен біз облысты буферлік аймақтан шықтық және соның арқасында мал өнімдерін, малды экспорттауға мүмкіндік алдық. Мысалы, қазір біз Иранға 10 мың жаңағы бас қойды экспортқа жіберіп жатырмыз. Ал болашақта ет және ет өнімдерін шығаратын боламыз. Сондықтан қазір облыста екі ет комбинатының құрылысына кірісіп кеттік.